Еліміздің балық шаруашылығы саласының өкілдері субсидиялай алмай отыр. Сенатор Сәкен Арубаевтың айтуынша, бұл мәселеге жер кодексінің қайшылықтары мен балық шаруашылықтар мәртебесінің белгісіздігі себеп. Салдарынан шаруалар шығындарының жартысынан көбін жабатын субсидияларды рәсімдеу кезінде бірқатар қиындыққа тап болады. Осы ретте депутат еліміздегі балық шаруашылығын жүргізу үшін жер учаскесін беру және олардың нысаналы мақсатын ауыстыру мәселелері бойынша қолданыстағы жер және су заңнамаларына тиісті түзетулер енгізуді сұрады.